Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің сабағымыз кәсіпорын экономикасы. Соның ішіндегі кәсіпорынның айналым капиталы тақырыбы. Айналым капиталы дегеніміздің өзі ақшалай қаражаттардың үздіксіз айналымын қамтамасыз ететін айналмалы өндірістік құрлар мен айналыс қорларын құру үшін жұмсалатын ақшалай қаражаттардың жиынтығын айтамыз. Кәсіпорынның айналым капиталы екіге бөлінеді. Бірінші, айналмалы өндірістік қорлар және айналыс қорлары. Айналмалы өндірістік қорлар дегеніміз өндірістік процесте бір мәрте қатысып толығымен тұтынылатын және өзінің құнын дайын өнімге бірден өткізетін өндірістік қорлардың бір бөлігін айтамыз. Оған еңбек заттары, яғни шикізат, негізгі материалдар мен жартылай фабрикаттар, қосымша материалдар, отын, ыдыс, қосымша бөлшектер және басқалары жатады. Айналыс қорлары дегеніміз дайын өнім запастарына салынған кәсіпорын қаражаттарын айтамыз. Оған тұтынушыға жөнелтетін, бірақ төленбеген тауарлар, есептеудегі қаражаттар мен кассадағы және есеп шоттағы ақшалай қаражаттар жатады. Айналмалы өндірістік қорлар өз кезегінде үшке бөлінеді. Өндірістік запастар, аяқталмаған өндірістік және өздері өндіретін жартылай фабрикаттар алдыңғы кезен шығындары бол. Осыған жеке-жеке тоқталсақ, бірінші, өндірістік запастар дегеніміз өндірістік процесте салуға дайындалған еңбек заттары. Ол шикізат, негізгі және қосымша материалдар, отын, сатып алынған жартылай фабрикаттар мен компоненттік өнімдер, ыдыс және ыдыс материалдары жөндеуге арналған қосымша бөлшектерден тұрады. Аяқталмаған өндіріс және өздері өндіретін жартылай фабрикаттар екінші түрі болып табылады. Яғни бұл дегеніміз өндірістік процеске түскен еңбек заттары, материалдар, бөлшектер, өндеу және жинау өнімдері мен бөлшектерін айтамыз. Кәсіпорынның бір цехында өндіріліп, әрі қарай басқа цехқа өнделуге жататын, өздері өндіретін жартылай фабрикаттарда жатады. Алдыңғы кезеңдегі шығындар бұл үшінші түрі. Бұған осы кезеңде өндірілетін дайын өнімді өндіруге және игеруге кететін шығындарды қамтитын айналмалы қорлардың заттық емес элементтері, бірақ олар алдыңғы кезеңдегі өнім шығындарына жататын заттарды айтамыз. Кәсіпорын айналым капиталының құрамы өте күрделі. Олар бірнеше түрлерге бөлінеді. Ең бірінші, жалпы айналым капиталы дегеніміз, ол екі түрге бөлінеді. Өндірістік айналмалы қорлар және айналыс қорларына. Өндірістік айналмалы қорлары өз кезегінде екіге бөлінеді. Өндірістік запастар және өндірістік процестер. Өндірістік запастар алты түрге бөлінеді. Бірінші, шикізат және негізгі материалдар. Екінші, қосымша материалдар. Үшінші, отын, ыдыс және басқа да материалдар. Төртінші, қосымша бөлшектер. Бесінші, сатып алынған жартылай шикізаттар. Алтыншы, аз құнды тез тозатын заттар, яғни амортизация жіберілетін заттар.
Өндіріс процесі өз кезегінде үшке бөлінеді. Бірінші, аяқталмаған өндіріс. Екінші, алдыңғы кезеңдегі шығындардай жатқызамыз. Және үшінші, өздері өндіретін жартылай фабрикаттар болып табылады. Осының бәрі өндіріс процесінде іске асырылады. Айналыс қорлары үш түрге бөлінеді. Біріншісі, қоймадағы дайын өнім. Екіншісі, тұтынушыларға жөнелтілген өнім. Үшіншісі, есептеудегі ақшалай қаражаттар. Осы үш бөлімнің өзі мөлшерленбейтін айналым капиталынан тұрады және мөлшерленетін айналым капиталынан тұрады. Бұл есептелетін және есептелмейтін ақшалай қаражаттар болып табылады. Өндірістік айналмалы қорлардың құрамы өндірістік айналым қорларынан тұрады. Оны мысал ретінде 100% ғып алсақ. Бірінші, өндірістік запастар 70% болып табылады. Екінші, шикізат пен негізгі материалдар 28%. Үшінші, қосымша материалдар 8%. Төртінші, отын және электр энергиясы 8%. Келесі, сатып алынатын жартылай фабрикаттар 10%. Ыдыс және ыдыс материалдары 3%, ағымдағы жөндеуге қосымша бөлшектер 3%, құны аз және тез тозатын заттарға 14% айналмалы қорлардан есептеуімізге болады. Және өндірістік процесінде 30%, аяқталмаған өндіріске 19%, алдыңғы кезен шығындарына 5%, өздері өндіретін жартылай фабрикаттарға 6%. Айналмалы капиталдың құндық көріністері және элементтер арасындағы, немесе олардың құрамдас бөліктер арасындағы қатынасы айналым капиталының құрамы деп аталады. Ол пайыз көрінісінде беріледі және пайыз көрінісінде болады. Өнеркәсіптік кәсіпорындардың айналым капиталының құрылымына әсер ететін бірнеше факторлар бар. Олар, бірінші, өндірісті механикаландыру деңгейі. Екінші, өнімді өндіру технологиясы. Үшінші, өндірісті ұйымдастыру әдісі. Төртінші, өндірістік цикл ұзақтығы. Кәсіпорындағы айналым капиталының құрамына байланысты оларды пайдалануды жақсартудың негізгі жолдары анықталады. Әсіресе, неғұрлым көп үлесті алатын элементтері бойынша анықталады. Айналым капиталының толығы мен айналым жасау уақытының, яғни өндіріс және айналым кезеңдерінің өтуін айналым капиталының айналым кезеңі деп атаймыз. Ол кәсіпорындағы ақшалай қаражаттардың қозғалысының орташа жылдамдығын сипаттайды. Айналым капиталының бір айналымдылығының үлесі мына көрсетілген формула бойынша есептеледі. Мұндағы есептеу көрсеткіштерін жеке-жеке қарастырсақ, А дегеніміз шаруашылық субъектісі айналысатын ақшалай қаражаттар болып табылады. Т дегеніміз өндіріс құралдары. Ө өндіріс. Т1 дайын өнім. А1 өнімді сатудан түскен ақшалай қаражаттар.
көп нүктенің орнына деп отырғанымыз, ол құралдар айналымы тоқтатылғандығын көрсетеді. Бірақ олардың айналымы өндіріс сферасында жалғасып отырғандығын білдіреді. Айналым капиталы өз қозғалысында үш кезеңнен өтеді. Бірінші – ақшалай, екінші – өндірістік, үшінші – таварлық. Айналым капиталы бір уақытта өндірістің барлық кезеңдерінде және барлық формаларында жүреді. Яғни, ол осылай кәсіпорынның түзілісі және бір қалыпты жұмысын қамтамасыз етеді. Айналым капиталының ақшалай кезеңі дегеніміз дайындық кезеңі. Ол айналыс сферасынан өтеді. Онда ақшалай қаражаттардың өндірістік запастар формасына өтуі орындалады. Айналымның өндірістік кезеңі дегеніміз тікелей өндірістік процесс жүреді. Бұл кезеңде пайдаланылмаған өндірістік запастың құнының аванслау жалғасады. Еңбек ақы мен онымен байланысты шығындарды қосымша аванслау жүргізіледі. Сондай-ақ негізгі қорлардың құнның дайын өнімге өткізу жүргізіледі. Айналымның өндірістік кезеңі дайын өнімді өндірумен аяқталады. Содан кейін дайын өнімді сату процесі басталады. Айналымның таварлық кезеңінде дайын өнімді айналымдылығының өндірістік кезеңіндегі мөлшерде аванслау жалғасады. Тек өндірілген өнім құнының таварлық формасын ақшалай формаға айналдыраған жағдайда ғана аванслығынан ақшалай қаражаттар өнімді сатудан түскен табыстың бір бөлігі есебінен орнын толтырады. Кәсіпорынның айналым капиталын толықтыруға арналған пайданың бір бөлігі оларға бірігіп айналымның келесі циклына беруге түседі. Айналым капиталы қалыптастыру әдісіне байланысты екіге бөлінеді. Бірінші – нормаланатын, екінші – нормаланбайтын. Нормаланатынға біз 80%-ді бере аламыз, ал нормаланбайтынға 20%-ді береміз. Кәсіпорын жұмысын дұрыс ұйымдастыруға қажетті айналым капиталының экономикалық негізделген мөлшерін анықтау процесі айналым капиталын нормалау деп атайды. Нормалайтын айналым капиталына жататындар бірінші, өндірістік запасқа аяқталмаған өндіріс пен өздері өндіретін жартылай фабрикаттарға салынған қаражаттар және алдыңғы кезен шығындары кәсіпорын қоймасындағы дайын өнім. Ал нормаланбайтын айналым капиталына жататындар тұтынушыға жөнелтетін, бірақ әлі төленбеген өнімдерге салынған қаражаттарды айтамыз. Бұл процесте, бұл топқа есептеудегі қаражаттар, кәсіпорынның ақшалай қаражаттары жатады. Айналым капиталының нормативі келесідей анықталады. Мына көрсетілген формула бойынша анықталады. Осы формуладағы жеке-жеке тоқталып көтсек, мұндағы N өн запас дегеніміз өндірістік запас нормативтері. N аяқталмаған өндіріс дегеніміз аяқталмаған өндіріс нормативі.
Н дайын өнім дегеніміз, дайын өнім нормативы. Н болашақ шығындар дегеніміз, болашақ шығындар нормативын айтамыз. Осы формула арқылы айналым капиталын нормативін анықтай аласыздар. Айналым капиталын нормалаудың беретін мүмкіншіліктері бізде. Біріншіден, ішкі резервтерді анықтай аламыз. Екінші, өндірістік цикл ұзақтығын қысқартуға мүмкіндік береді. Және үшінші, өнімді тез арада сатуға мүмкіншілік береді. Және соңғысы, материалдық ресурстарды үнемді жұмсауға және оларды тиімді пайдалануға мүмкіндік береді. Айналым капиталының қажеттіліктерді анықтау бізде мына екі топ бойынша қарастырамыз. Айналым капиталы қалыптасу көздері мен оларды пайдалану режимі бойынша бірінші меншікті, екінші қарызға алынған болып бөлінеді. Меншікті айналым капиталы дегеніміз үнемі кәсіпорын қарамағында болатын қаражаттарды айтамыз. Меншікті айналым капиталына қажеттілікті азайту үнемі кәсіпорын айналымында болатын қаражаттарды пайдалану есебінен іске асырамыз. Олар тұрақты пассивтер деп аталады. Оған еңбек ақы бойынша берешек, әлеуметтік салыққа төлемдер, жұмыскерлердің еңбек демалысына төленетін қаражаттар, резерві, жабдықтаушыларға қарыз, пайда және тағы басқаларды жатқызамыз. Мысалы, жұмыскерлердің еңбек ақысы жабдықтаушылардан қаражаттарды алынғаннан кейін 8-10 күннен кейін төленеді. Осы уақыт аралығында еңбек ақы бойынша берешек кәсіпорындарын айналымында болады. Екінші, қарызға алынған қаражаттар коммерциялық банктердің несиелері және тағы басқа есебінен құралады. Спонсор есебінен немесе қазіргі кездегі микрокредиттік мекемелердің есебінен құралады. Қазіргі кезде жастардың және де осындай кәсіпорын ашқандардың Қазақстан Республикасы бойынша көптеген микрокредиттік мекемелер, банктер қолдау жасауда және түрлі-түрлі бағдарламалармен аз көлемде несие беруде. Осы бойынша жұмыстар қарызға алынған қаражаттар болып табылады. Айналым капиталына қажетті анықтаудың үш негізгі әдісі бар. Бірінші – аналитикалық әдіс, екінші – коэффициенттік әдіс, үшінші – тікелей есептеу әдісі. Аналитикалық әдіс дегеніміздің өзі кәсіпорындағы өндірістік запастардың орташа қалдықтары мөлшерінде айналым капиталына қажетті анықтауды айтамыз. Айналым капиталының қозғалысын ұйымдастырудағы алдыңғы кезең кемшіліктерін болдырмау үшін өндірістік запастардың керек емес артық мөлшерін анықтау мақсатында өндірістік запастардың негізгі қалдықтарына талдау жүргізілуді қойма, дайын өнімнің жиналып қалуының себептері зерттелінеді. Айналым капиталына нақ дәл қажеттіліктер анықталады. Екінші, коэффициенттік әдісі бойынша пайдалану негізінде
запастар мен шығындар өндіріс көлемінің өзгерісіне байланысты шикізат, материалдар, аяқталмаған өндіріске келетін шығындар, қоймадағы дайын өнім және көлемнің өндірісіне байланысы шығындар. Яғни, бөлшектер және тағы басқалар жатады. Алдыңғы кезен шығындары болып бөлінеді. Бірінші жағдайда айналым капиталына қажеттілік олардың базистік жылдағы мөлшеріне және алдыңғы жылдағы өнім өндірудің өтісу қарқынына байланысты анықталады. Екінші жағдайда өндіріс көлемінің өзгерісіне байланыстылығы жоқ айналым капиталының тобына қажеттілік бір қатар жылдар бойынша оның орташа кадрлық мөлшері негізінде анықталады. Үшінші түрі тікелей есептеу әдісі. Бұл әдісте кәсіпорынды ұйымдық техникалық дамыту деңгейіндегі барлық өзгерістерді, тауарлық материалдық құндылықтарды тасымалдауды, кәсіпорынның тәжірибе жүзінде есептеуін ескере отырып, айналым капиталының әрбір жеке элементі бойынша запастарының негізделген есебінен қарастырады. Бұл әдіс өте көп еңбек шығындарын және жоғары біліктілі экономистерді, кәсіпорынның көптеген бөлімдерінің қызметкерлерінің нормалауға тартуды қажет етеді. Бұл әдіс үш әдістің ішіндегі ең күрделі әдісі болып табылады. Бірақ бұл әдіс кәсіпорынның айналым капиталына қажеттілігін неғұрлым дәл есептеген анықтауға мүмкіншілік береді. Дәл кәсіпорынның шығындарын және пайдасын анықтай аламыз. Өндірістік қорларды азайтудың және оларды кәсіпорындарда пайдалануды жақсартудың басты жолдары мыналар болып табылады. Бірінші, шикізат пен материалды сатып алынатын жартылай өндірілген өнімдерді, қосалқы бөлшектерді, ыдысты үнемдеп жұмсау болып табылады. Екінші, нормативтен жоғары материалды құндылықтар қорын шаруашылық айналымға тарту болып табылады. Үшінші, кәсіпорындағы материалдық ресурстар қоры мен өткен кезен ішінде қол жеткен айналымдылық деңгейін ескере отырып, айналым капиталының айналымдылығының үдету жөнінде тапсырмаларды белгілеу болып табылады. Төртінші, озық кәсіпорындар тәжірибесін ескере отырып, қорлардың ғылыми негізделген нормативін бекіту арқылы айналым капиталын мөлшерлеудің қолданыстағы тәртібін жетілдіру, материалдық құндылықтарды жеткізу, келісім шарты мен кестелерін қатан ұстау негізінде осы қорларды азайту, оларды сапалы түрде қабылдап, шикізат пен материалды өндіріске жіберуге дайындықты тездету болып табылады. Және соңғы әдісі, материалдық техникалық жабдықтаудың қойма жүйесін, яғни елдегі өнеркәсіптік кәсіпорындардың 80% жеткізу мөлшерден төмен шикізат пен материалдар көлемін тұтынатылдығын ескере отырып ғандығын айтып кетуіміз қажет. Және
Материалдық құндылықтарды жеткізу жөніндегі тікелей келісім шарт байланыстарын кеңейту керектігін және кәсіпорындардың кепілді түрде кешенді жабдықтау жүйесін енгізу комиссиялық тұрғыда материалдық жабдықтауды ұштастыра жоспарлау болып табылады. Назарларыңызға рахмет.